Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Білім беру мазмұнын жаңарту аясында Назарбаев зияткерлік мектептері еліміздің жетекші ғалымдары мен озық тәжірибелі ұстаздарының қатысуымен қазақ тілді емес бастауыш сыныптардағы қазақ тілі пәнін оқыту бойынша оқу бағдарламасын әзірледі. Сіздерді жаңартылған оқу бағдарламасының мазмұнымен және оның өзіндік ерекшеліктерімен таныстырамыз. Бұл оқу бағдарламасының негізгі ерекшеліктерінің бірі бұл ортақ тақырыптар аясында оқыту. Белгіленген ортақ тақырыптар қоршаған ортадағы құбылыстар мен үдерістерді оқушылардың тұтастай қабылдауына, пәнаралық ықпалдастықтың жүзеге асуына, тілдік дағдыларының дамуына және оқу жүктемесінің азаюына ықпал етеді. Ортақ тақырыптар оқу үдерісінде нақты пәндердің оқу мақсаттарын өмірмен байланыстырып, оқушының өз тілінде меңгерген ұғымдарын қазақ тілі сабағында қазақ тілінде айтып, сөйлеп үйренуге дағдыландырады. Бұл орайда қазақ тілі қарым-қатынас құралы ғана емес, ортақ тақырыптар аясында таным құралы ретінде де жүргізіледі. Оқу бағдарламасының екінші ерекшелігі бұл оқушылардың сөздік қорларын кеңейту. Жалпы оқушылардың сөздік қорларын кеңейту білім және ғылым министрі бекіткен грамматикалық, лексикалық минимумға негізделеді. Лексика-грамматикалық минимумға оқушылардың күнделікті тұрмыс тіршілігінде әлеуметтік ортада жиі қолданылатын сөздер алынады. Мысалы, екінші сыныпта 288 актив сөз меңгеріледі. Мұғалім лексика-грамматикалық минимумды меңгертуде әр оқушының 4-5 рет қайталауына мүмкіндік береді. Үшінші ерекшелігі бұл тілдік дағдылардан грамматикаға тәсілі. Грамматика қазақ тілін үйретудің объектісі емес. Тілді үйрету барысында грамматикалық терминдер қолданылмайды. Ауызекі сөйлеу тілін дамыту бұл бастауыш сыныптардағы қазақ тілін меңгертудің бастапқы кілті. Бала тілді алдымен тыңдап, құлақ қандырады. Қайталап айтады. Сөздің мағынасын түсіне бастайды. Уақыт өте келе қазақ тілі тілдік қорына еніп, үлгі бойынша сөйлей бастайды, оқиды және жазады. Мәселен, Наурыз мерекесінде зат есім және оның кім не деген сұраққа жауап беретіндігі және етістіктің не істейді деген сұраққа жауап беретіндігі көрілген. Бірақ бұл жерде зат есім, я болмаса етістік, я болмаса жалқы есім деген терминдер қолданбайды. Тек қана бала үлгі арқылы қайсының кім деген сұраққа жауап беретін, қайсының не деген сұраққа жауап беретін, не істеді деген сұрақтарға жауап беретін сөздермен өздері отырып сөйлем құрастырады. Төртінші ерекшелігі бұл бір пән бір тіл. Яғни мұғалім орыс тілін білсе де қазақ тілі сабағында тек қана қазақ тілінде тапсырма беріп оқушылармен тек қана қазақ тілінде тілдеседі. Егер оқушыға затты көрсете отырып, оның атауын айтса, оқушылардың санасында тез сақталады. Мысалы, ручка, қалам дейтін болсақ, балалардың санасында тек қана ручка деген сөз қалады. Ал егер заттың өзін көрсетіп, қалам, көзілдірік, қағаз дейтін болсақ, балалардың есінде осы сөздер сақталып қалады. Сондықтан да адамның көңіл күйін білдіретін, қимыл қозғалысын білдіретін сөздердің барлығын қазақ тілінде айта тұрып, өзі соны ым-ишарамен көрсетуі қажет. Бұл орайда мұғалімнің балаларға деген үлгісі өте әсерлі болып шығады. Оқушы мұғалімге еліктеп сөйлейді, мұғалімге еліктеп жауап береді. Тағы бір айта кететін ұйымдастыру тәсілі бұл қабырғалар сөйлейді. Онда мұғалім сабақта қолданған көрнекі құралдарды, постерлерді, плакаттарды сыныптың қабырғасына іліп қояды. Бұл өткен сабақты бекіту кезінде, жаңа сабақты өту кезінде оқушыларға көп көмек береді. Бесінші, тілді үйренуге балаларды мәжбүрлемей үнемі үлгі көрсете отырып ынталандыру керек. Мұғалім қазақ тілінде анық және баяу сөйлеп дағдыланғаны дұрыс. Қысқа нақты жай сөйлемдер қолданылады.
Тапсырма бергенде міндетті түрде орында үлгісін көрсету абзал. Ескерте кететін жағдай жаңа сөзді меңгертуде. Жергілікті аймақтың ерекшеліктерін ескере отырып, әр мұғалім сабақты күрделендіріп, немесе жеңілдетіп өткізуіне болады. Алтыншыдан, бұл оқушылардың психологиялық қауіпсіздігі. Яғни қазақ тілі сабағында бала грамматиканы дұрыс қолданбаса да, оқушылардың не айтқысы кеп тұрғаны мұғалімге түсінікті болса, онда сөйлеу барысында мұғалім ескерту жасамаған абзал. Оқушының айтқан әрбір сөйлемін қате деп түзете берсе, оның бойында үрей туындайды. Баланың сөйлегісі келмей қалады. Мұндай қателер күнделікті тіл дамыту арқылы біртіндеп түзеледі. Ал жазылымдарын қалыптастыру кезінде қатені түзету бұл қалыпты құбылыс. Әрі оқушының тілді дұрыс меңгеруіне көмектеседі. Ең бастысы мұғалім баланың қазақша сөйлей алатына деген сенімін оята білуі керек. Құрметті әріптестер, Астана қаласындағы халықаралық мектептің ұстаздары оқу мақсаттарын қалай жүзеге асыру бойынша өз іс тәжірибесімен бөліседі. Құрметті әріптестер, сіздердің назарларыңызға 2-ші сыныпта қазақ тілін оқыту кезінде оқу мақсаттарын жүзеге асырудың үлгілерін ұсынамыз. Бұл мақсатта бірнеше әрекет берілген. Олар мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беру, мәтінге сәйкес фотосуреттер немесе сызбалар таңдау, мәтінге сәйкес фотосуреттер немесе сызбалар сипаттау. Мұғалім бір сабақта осы әрекеттердің біреуін қамтуына болады. Біз мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беру, мәтінге сәйкес сурет таңдау бөлігін қарастырамыз. Бұл мақсатты жүзеге асыру үшін мұғалім оқушының сөздік қорын, тілді меңгеру деңгейін, сыныптың әлеуетін, аймақтың ерекшеліктерін ескере отырып, арнайы бейімделген мәтін таңдап алады. Мәтінде кездесетін күрделі немесе балаларға түсініксіз сөздерді жеңіл әрі таныс сөздермен алмастыруға болады. Оқушыларды жаңа сөздермен тыңдалым алдында таныстырамыз. Мысалы, шегіртке, құмырсқа деген сөздерді бірнеше рет жеке, топпен және жұппен қайталатамыз. Сабақтың лексикалық менюін меңгеріп алғаннан кейін тыңдалым материалын қосамыз. Тыңдалым кезінде мынадай тапсырмалар орындатуға болады. Бірінші тапсырма. Оқушылар тыңдалымды тыңдай отырып, әртүрлі суреттердің ішінен тыңдалым желісіне сәйкес сурет таңдап алады. Екінші тапсырма. Мұғалім оқушыларға тыңдалым желісі бойынша сұрақ қояды. Ал оқушылар болса, тыңдалым желісіне сәйкес суреттерді орналастырады. Оқушылар суреттерді орналастырып болғаннан кейін, әр сурет бойынша мынадай сұрақтар қоюға болады. Бірінші суретте не көріп тұрсың? Бұл жылдың қай мезгілі, құмырсқа не істеп жатыр деген сұрақтар қоюға болады. Ертеде құмырсқа мен шегіртке өмір сүрді. Құмырсқа жазда көп жұмыс істеді. Жылы үй дайындады. Азық түлік жинады. Ал шегіртке жазда ән айтты, би биледі. Жаз тез өтті. Күн суытты. Шегірткенің қарын ашты. Ол қатты тонды. Шегіртке құмырсқаға. Сәлем, құмырсқа. Сәлем, шегіртке. Қалың қалай? Рахмет, құмырсқа. Құмырсқа, мен тоңдым. Сенің үйің жылы екен. Үйіне кіріп жылынып алайыншы. Менің қарным аш. Маған тамақ берші. Жоқ, сен жалқаусың. Жазда жұмыс істемедің. Ал мен жұмыс істедім. Сен ән салдың, би биледің. Енді сен де жұмыс істеп үйрен. Оқушылардың тыңдалым бойынша алған білімдерін айтылым дағдысы бойынша сабақтастыру үшін сюжетті сурет негізінде сөйлеу мақсатымен жүзеге асыруға болады. Мұнда оқушылар әр суреттің мазмұнын 2-3 сөйлем бойынша айтып береді. Сонымен қатар сюжетті кубик әдісін топтық жұмыс кезінде қолдануға болады. Ол үшін мұғалім алдын ала кубик дайындайды. Оны еңбек сабағында жасатуға болады. Кубиктің қабырғаларына мысал желісі бойынша суреттерді жабыстырады. Кубиктің қабырғасына, бір қабырғасына музыкалық кідіріс суретін жабыстырады. Ол оқушылардың қызығушылықтарын арттырады. Сонымен қатар оқушылар топта кубиктің қабырғасы бойынша түскен сюжетті айтып береді. Ал екінші және үшінші топ оқушылары мәтінді тыңдап отырады. Ойын әрі қарай жалғаса береді.
Осындай тапсырмалар оқушылардың тілдік дағдыларын дамытып, пәнге деген қызығушылықтарын арттыруға көмектеседі. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Сіздердің назарларыңызға ұсынылатын келесі мақсат – түрлі дерек көздерден қажетті ақпараттарды алу. Біз мысал ретінде танымал боксшы Геннадий Головкиннің хабарламасын, яғни афишасының түпнұсқасын сабақта қолданып отырмыз. Бұл мақсатты орындау барысында оқушылар түрлі дерек көздерден қажетті ақпараттарды алады, бір-бірлерімен тапсырманы саралайды, пікір алмасады. Сонымен қатар тыңдау арқылы айтылым дағдылары дамиды. Бұл мақсатты жүзеге асыру үшін оқушылардың өздеріне таныс өз аймақтары, яғни қала, ауылды жерлердегі өзекті болып саналатын хабарламаның, яғни афишаның түпнұсқасын сабақта қолдануға болады. Оқушылардың сабаққа деген қызығушылығын арттыру мақсатында сәнді безендірілген хабарлама алынып отыр. Айтылмалды тапсырмада оқушылардың Геннадий Головкин туралы білетін ақпаратты анықтап алу үшін және бүгінгі сабаққа қажетті лексикалық минимумды анықтау мақсатында оқушыларға қарапайым сұрақтар қойылуына болады. Мысал ретінде, Геннадий Головкин кім? Ол қай қалада тұрады? Ол рингке қанша рет шықты? Және тағы да басқа. Хабарламаның түпнұсқасынан қажетті ақпараттарды алу үшін оқушыларға суретті афишамен мұқият танысып шығу тапсырылады. Хабарламаңдан мұқият танысқаннан кейін оқушыларға сандар мен сөздерді мұқият теріп жаздырамыз. Осы орайда біз жазылымның, яғни бас әріптер мен кіші әріптердің биіктігін, енін, көлбеуін және олардың байланысын, азат жолдың және тақырыптың өлшемін сақтап жазу деген мақсатын қамтып кетеміз. Осы орайда мұғалім бұл мақсаттың басты объекті емес екендігін назарда ұстауы керек. Сондықтан да мұғалім оқушыларға әріптерді әдемі жазып өтіндер деген ескерту айтып кетулеріне ғана болады. Жазылым тапсырмасынан кейін оқушыларға талдау жұмысы ретінде мынандай сұрақтар қойып кетуімізге болады. Геннадий Головкиннің салмағы қанша? Оның бойының ұзындығы қанша? Бокс қай каналдан болады? Бокс сағат нешеде болады? Деген секілді негізгі ақпараттарды анықтайтын сұрақтар беріледі. Бұл тапсырмадан кейін оқушылардың алған білімдерін тексеру мақсатында шын және жалған деген кесте толтырылады. Мысалы, Геннадий Головкин әнші, оның салмағы 70 кг. Берілген кестедегі сөздер арқылы оқушылар қажет деп танылатын сөздерді қасына белгілеп отырады. Содан соң оқушылардың алған білімдерін бекіту мақсатында оқушыларға шығармашылық тапсырмалар жасатылады. Шығармашылық тапсырма берген кезде мұғалім оқушының қай аймақтан келгендігіне үнемі басты назарда ұстауы керек. Орыс тілді ортада өскен оқушыларға, немесе орыс тілді ортада өсіп отырған оқушыларға мұғалім үнемі мысал ретінде көрсетіп отыру керек, немесе тірек сөздер беру арқылы, үлгі беру арқылы қолдау көрсетуі керек. Біз шығармашылық тапсырма ретінде мынандай тапсырманы ұсына аламыз. Мысалы, топтық жұмыс ретінде өз тобымен билеттің жобасын жаса, немесе сен кімге билет сыйлар едің деген секілді тапсырмалар жасатуымызға болады. Оқу мақсаттарын кіріктіре отырып жүзеге асыру, оқушылардың берілген тапсырманы жіті меңгеруіне, және берілген лексикалық минимумды бірнеше рет қайталап, әбден есте сақтауларына мүмкіндік жасайды. Оқу үдерісіне арнайы бейімделмеген түпнұсқа материалдар, яғни бейне хабарламалар, жарнамалар, кестелер, сызбалар оқушылардың айтылым, тыңдалым, жазылым дағдыларын қалыптастыруға өте тиімді болып табылады. Құрметті әріптестер, сонымен қатар Назарбаев зияткерлік мектептері бастауыш сынып оқушыларының қазақ тілін ойын түрінде қызығып меңгеру үшін Қазлингва мобильді қосымшасын әзірледі. Бұл қосымшаны кез келген Android ұялы телефонына жүктеп алуға болады. Және ол ақысыз. Қазлингва мобильді қосымшасы бірінші сынып бағдарламасы бойынша анықталған жиілік сөздігінің негізінде әзірленді. Жиілік сөздіктері мен лексикалық минимумдар Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының жетекші ғалымдары мен озық тәжірибелі ұстаздардың қатысуымен әзірленді. Қосымшаның басымдылығы: біріншіден, ол ойын түрінде беріледі. Екіншіден, жиі қолданылатын сөздерге негізделген. Оқушы әр сабаққа 3-5 минут қана уақыт жұмсайды. Және оқушының осы мобильді қосымшаның нәтижесін қадағалап отыруға мүмкіндік берілген. Қосымшада 8 ортақ тақырып бұтар бойынша 151 жиі қолданылатын сөздерді меңгертуге бағытталған материалдар ұсынылады. Небары 65 сабаққа бөлінген.
әр сабақта 3-7 жаңа сөз үйренеді. Ол Қазлингвада ойын түрінде берілген 6 түрлі интерактивтік тапсырмаларын қылы жүзеге асырылады. Бірінші тапсырма бұл суретті сөздік. Суреттік сөздік бойынша оқушылар жаңа сөздерді суреттен көріп, дыбысталуын тыңдау арқылы есте сақтайды. Ішемін. Жеймін. Күз. Жаз. Екінші, бұл оқушылардың тыңдалым дағдысын қалыптастыруға бағытталған тапсырма. Бұл тапсырма бойынша оқушы естіген сөзін қазақ тілінде жазып үйренеді. Бұл жаңа сөздердің дұрыс айтылымын оқушының еске сақтауына көмектеседі. Кеме. Шана. Аты. Жауады. Үшінші тапсырма бұл оқушылардың жазылым дағдысын қалыптастыруға бағытталған. Бұл бойынша оқушы орыс тілінде естіген сөзін қазақ тіліне аударып, және оны дұрыс жазып үйренеді. Интерактивтік тапсырманың тағы бір түрі бұл таңдау жасау. Бұл тапсырма бойынша оқушы берілген бірнеше жауаптың ішіне дұрысын белгілейді. Сөйлемдер құрастыру. Бұл жерде бірнеше сөз шашыраңқы беріледі. Оқушы сол сөздерді өз ара дұрыс тіркестіріп, байланыстырып сөйлеуге үйренеді. Біздің үйде қаз, үйректер бар. Қасқыр орманда жүреді. Есікті аш. Жаңа сөздер осындай түрлі тапсырмаларда орындау арқылы бірнеше рет қайталанып келіп, балалардың оларды тиянақты түрде меңгеруіне ықпал етеді. Егер оқушының жауабы дұрыс болса, тапсырма әрі қарай жалғасады. Ал жауабы қате болса, тапсырма бірнеше рет қайталанып келеді. Тапсырма түсініксіз болса, динамиктің суретін басып, оны қайта тыңдауға болады. Осылайша оқушы ойын түрінде берілген тапсырмаларды орындау арқылы сөздік қорларын көбейте отырып, синтаксистік конструкциялар құруға дағдыланады. Сонымен қатар, Қазлингва мобильді қосымшасының қосалқы мүмкіндіктері бар. Біріншіден, оқушының өзінің тілді меңгеру деңгейін үнемі қадағалап отыруына мүмкіндік беріледі. Бір сабақта оқушы 10 ұпай жинай алады. Егер оқушы бірнеше күн бағдарламаны қолданбаса,
Бұған дейін жинақтаған ұпайы біртіндеп кеми береді. Яғни, алған білімді үнемі қолданып, қайталап, бекітіп отыру жағыда қарастырылған. Оқушы бағдарламаның көмегімен өз білімін бағалайды. Және сонымен қатар оқушының Казлинго мобильді қосымшасының көмегімен қазақ тілін қаншалықты меңгергенін ата-аналар мен мұғалімдер де қадағалай алады. Мобильді қосымшада жиілік сөздігі жеке берілген. Балалардың тілді үйренуге ынтасы мен ықыласын күшейте түсу үшін жиі қолданылатын сөздердің аудармасы сөзбен, суретпен және дыбыспен беріледі. Қажет сөзді басқан кезде оның аудармасымен қоса суреті де шығады. Және қазақ тілінде дыбысталады. Қадірменді ұстаздар, сіздердің қызықты да күрделі ұстаздық қызметтеріңізге сәттілік тілеймін. Өздеріңізді толғандырған мәселе бойынша, я оқу әдістемелік жүктемелер бойынша сұрақтарыңыз болатын болса, төмендегі сілтеме арқылы хабарласуларыңызға болады.